берілген орындағы температура туралы толық ақпарат алу үшін бізге тек бір сан керек бірақ біз мысалы желдің жылдамдығы туралы ақпарат алғымыз келсе бізге белгілі бір санмен қатар оның бағыты да керек тек қана сандық мәндері арқылы сипатталатын шамалар скалярлар деп аталады ал сонымен қатар бағыты арқылы сипатталатын шамалар векторлар деп аталады мысалы температура скаляр шама болып табылады ал жел жылдамдығы вектор физикалық шамалар скалярлық және векторлық болады мысалы дене массасы бұл скаляр шама ал салмақ кез келген басқа күш тәрізді векторлық шама болып табылады ұшақ жылдамдығы жел жылдамдығы тәрізді векторлық шама спидометр көрсеткіштері ұшақ жылдамдығы векторның шамасын көрсетеді